Күнігеше аймақта алғаш рет Сырдария мен Шиелі ауданының әкімін сайлау өтті. Қызылорда облыстық сайлау комиссиясы саяси доданың қорытындысын біздің арна арқылы тікелей эфирде жариялады. Облыстық сайлау комиссиясы ұсынған дерекке сүйенсек, қос аудандағы дауыс беру құқығына ие 72503 сайлаушының 53866 дауыс берген. Сырдария ауданының әкімі лауазымынан 3 кандидат үмітті болды. Оның екеуі өзін-өзі ұсынса, соңғысы партия атынан ұсынылды. Сырдария ауданында кандидаттар ішінен Берік Сәрменбаев басым дауыспен жеңіске жетті. Ол бұған дейін де аудан тізгінін ұстаған болатын. Сырдария ауданы бойынша Бакиров Ерлан Амырханұлына сайлаушылардың 1319 дауысы берілді. Қарсақпаев Бауыржан Бақытбекұлына 1176 дауыс берілді. Сарменбаев Берік Абдуғаппарұлына 13386 дауыс берілді. Барлығына қарсы белгісі бар бюллетендердің саны 12 болды. Ал Шиелі ауданындағы 50402 сайлаушының 37886 дауыс берген. Мұндағы саяси додада 3 кандидат бақ сынады. Сайлаушылардың сенімін партия атынан сынға түскен Нұржан Ахатов еленді. Ол да осыған дейін Шиелі ауданы әкімі қызметін атқарған. Шиелі ауданы бойынша Ахатов Нұржан Сабитұлы үшін сайлаушылардың 32637 дауыс берді. Есмаханов Алмасбек Абілқасымұлы үшін сайлаушылардың 3143 дауыс берді. Қордабай Нұрғали Рахымшаұлы үшін сайлаушылардың 2083 дауыс берілді. Барлығына қарсы белгісі белгіленген бюллетендердің саны 3 болды.